Барлықтарыңа ассалаумағалейкум, жандарым. Қалайсыңдар? Қалайсыңдар? Ой, ой. Қалайсыңдар? Менің артымда не тұр дейсіңдер, достар? Менің артымда керемет үй сияқты бірдеңе тұр, иә? Бірақ бұл емес, достар. Қалайсыңдар? Жағдайларың жақсы ма? Достар, бұл не деп ойлайсыңдар? Бұл деген кәдімгідей керемет зат. Айтайын ба, не бұл? Бұл, короче, достар, аты жазылып тұрғандай кафе. Иә, достар. Мен кафе салдым. Міне, осындай кафе. Достар, блин, Майнкрафт қатып жатыр. Қатып жатыр енді. Міне, достар, мен осындай керемет кафе салдым. Мен бұл кафені осы бүгін салдым. Яғни, оны салғаныма көп уақыт кетті. Достар, мынау склад. Бірінші арт жағынан көрсетейін сіздерге. Бұл склад. Осылай кіресіздер. Осы бұл жерде тапқан табыстар. Бұл жерде дым жоқ. Бұйырса, Алла қаласа, тағы да бірнеше заттар саламыз. Әлі менде идеялар көп. Мынаны қойып қойған себебі бұл жерде андай официант келеді да, мына жерге официант келеді да, мына жерден кітабын өтіріктен алады да, сөйтеді да, мына жерден былай былайынан бүйтіп шығады да, сөйтеді да, мындай, короче, не істейді айтайын ба? Ойбай, тесіп кетті. Короче, бұл жерге кетті. Мына жерден былай шығады. Мына жерде отыратын адамдарға, очередь күтіп отырған адамдарға мына жерге бүйтеді. Мындай мына жерге келеді да, не тамақ жейсіз деп мына жерге кітабын бүйтіп қояды. Сөйтеді да, аналар жазады кітапқа, сосын заказ береді. Сонымен былай барады да, қалған адамдар сөйтіп солардың заказдарын әкеледі. Содан кейін барып келесі адамдардың нелерін білмеймін, короче. Короче, достар, мен ана жерге не қоюды ұмытып кеттім андай. Тоқта, мынаны қойып, мына қоя салайық. Мына жерге мынандай қоямыз. Oh my God. Неге мынаны түсінбей жатырмын. Блин. Oh my God. Мен что-то қуып кеткен сияқтымын. Ладно, былай. Болмайды ғой бұл. Қалай мынау? Әлде бұны былай істеу керек па? Бәсе, осылай. Сосын мына жерден осылай. Бәсе, осылай істеу керек екен ғой, достар. Енді, достар, мен осындай кафе салдым. Мына жерде адамдар отырады. Мына жерде складты көрсеттім. Мынау десеңіздер, бұл жерде енді тамақтар. Торт, печенье барлығы. Уже бізде закат болып жатыр. Ема, закат просто әдемі. Ол закат бітіп жатыр негізі. А, мына жақта, достар. А, достар, тоқта. Мен келесі бөлімде мына жерге яхта саламын деп едім ғой. Блин, достар. Яхта салуды ұмытып кетіппін. Достар, яхтаны келесі бөлімде енді салатын боламыз. Точно келесі бөлімде яхта салатын боламыз. Келесі бөлімде яхта салатын боламыз. Яхта саламыз келесі бөлімде. Мынау менің үйім, мынау кафе. Осындай осы жерге салдым. Кішігірім кафе енді, достар. Мына жерге әдейі өзім жазып қойдым кафе деп. Ал мына жерде жазайын десем, факелдар қойдым. А, достар, мен мына жер үйдің арт жақтарына да факел қоюым керек қой. Факел қойған ұнайды маған үйдің арт жақтарына. Факел қойған ұнайды. Түнде андай жарық болып тұрады да. Түнде бірақ кафе жабылады ғой. А жоқ, жабылмайды былайынша. Негізі жабылмайды ғой. Ладно, тұра берсін, кеттік. Ойбай. Так, тұрыңыздар. Мен осындай железный кираса киіп, мына кольчужный шлем, сосын железная кираса, железный поножи, железный ботинки киіп алдым. А еще менің скинімді қараңыздар. Менің скинім осындай. Мен бұны мастерден создать еттім. Я мастерден создать еттім. Мастер класстан создать еттім. Келесі бөлімде, достар, мастер класстан создать етейін ба? Достар, бұны сіздер мастер класстан создать етті деп ойламаңыздар. Мастер класста бұндай жоқ, походу. Әлде бар ма? Білмеймін енді. Короче, осындай бұл үйді өзім салдым. Әдейі сіздерге арнап өз еңбегіммен. Достар, өз еңбегіммен салдым. Астында осындай кілем бар. Мына жерге тағы да екі кілем қойып қоя салу керек. Бірақ қойшы. О, шошқалар. Так, енді мынаны бұзып тастай салу керек. Әлде тұра берсін ба? Ладно, келесі бөлімде бұзып тастай салатын боламыз. Бұларды әйтпесе шыққанда сразу алдым уже бүйтіп шығып кетеді. Істеп тұрасың. Мынау бұрынғыдай, достар, баня, баня деп жазып қойған өзім. Ойнап тұрсам. Менде мирно да тұр. Ал достар, бұл менің үйім. Достар, бұны бүйтеміз. Бұны өйтіп көп созып тұрмай қояйын бұны. Қазір, достар, күте тұрыңыздар. Все, достар, мен бұны қазір бүйтетін боламын. Өйстеміз, мына жағына өйстеміз. Баня тиіп кетпесе болған енді. Ё-моё. Жарамыз. Ай, баняға тиіп кетпеш. Баняма тиіп кетпеш. Ё-моё. Үйімнің жанында просто бардак болып жатыр. Бұны енді өртеп тастай саламыз ба? Әлде өртемейміз бе? Бір рет өртеп жіберейік. Мына жерде онша емес болып қалды. Омба! Ема! Бардак. Все, достар, баняма тиген жоқ, ең бастысы. Келесі бөлімде, достар, осы жерге әдемі ұзын мына жерден бастап былай ұзын яхта салатын боламыз, достар. Мен әзірше тағы да осыдан кейін тағы да бір мал қора салам ба, бірақ қойшы, мал қора соғым келмейді мен. Сосын әдемілеп осы жерге бір кішігірім болсын машина салсам ба, автобус салсам ба, газель салсам ба деген ой бар енді. Так, достар, осындай видео енді. Так, достар, біз құр жүргенше бүйтіп бірдеңе істеп тастайық. Не істейміз, достар? Жуаниямен жүре тұрамыз ба? Бірақ қойшы, жуания что-то не то. Достар, мен сіздерге өзімнің үйімнен бірдеңе көрсетейін. Менде неше түрлі зельелер бар. Сол зельелерді қолданып, я бүйтеміз, достар. Зелье, мен бір зелье білем. Зелье бірдеңе деген. Қазір, достар, соны алып алайын. Мына жерге қазір стопқа қоятын. Так, достар, міне мен таптым. Мынаның біреуін салып қоя салайық мына жерге. Ал енді қазір, достар, күте тұрыңыздар. Мен бұны қазір зелье слабости деген ішетін боламын. Ой, жандар. Кете ғой, ой. Мен дұрыс істемедім. Все, достар, Қазір күте тұрыңыздар, мына жерде күн шықты. Мен бұны қазір ішетін боламын, қараңыздар. Ішсем не болады? Слабость. Біреумен төбелескенде осы зелені ішіп алам да. Айырам дейсің ғой. Вообще еді ғой. В общем, достар, мен қала тұрғызам, қала тұрғызам деп шештім. Қала тұрғызамын. Бұның бәрін не үшін аласың десеңіздер, қала тұрғызамын. Я, достар, блин, мынау пузырьктен кіреміз. Бутылка керек емес, бұны суға лақтыра саламыз, бассейн емес. Давай мына су. Айбой. Осы жаққа салайын ба яхтамды? Бірақ қойшы, бір ашық жерге, бір үйіме жақын жерге салайыншы. Мына жер кішкене алыстау. Мына жерден басталады да, былай, былай соға береді да, осы мына жерден былай кете береді, кете береді, былай кете береді, былай кете береді, кете береді, кете береді, кете береді. Осылай, сосын осылай, осылай істеймін ғой, яхтам ұзын қыламын, короче. Ол бірақ яхта енді онша емес болып қалса, білмеймін енді, көреміз енді. Достар, осымен видео ұзақ болса. Ну, что-то қорқа бастадым мен. Кішкене дауысын азайтайықшы. Майнкрафттың громкость звука осыны кішкене азайта тұрайық. Мынаны кішкене азайтайық. Енді, достар, осымен видео аяқталды. Енді қазір қараңыздар, достар, железный мечтің өзімен ұрып көретін боламыз. Қазір. Көрдіңіздер ма? Екі ақ удармен өлтірді. Сырая баранина, белый 6. Осы белый 6 пен сосын тағы да бірдеңе соғатын боламын. Бұл керек емес әзірше. Бұл да керек емес, піспеген ет. Лучше, достар, осымен видео аяқталады. Ладно, достар, осы видеоны аяқтаймыз. Сау саламат болыңыздар. Так, осымен видео аяқталды деймін ба? Так, тұрыңыздар, мен кішкене енді не алайын. Бірақ, достар, мен магазинге су қоюды ұмытып кеткенмін. Достар, ладно, суды қазір видеоны аяқтағаннан кейін қоя салам. Осы видео ұнаса лайк басып, подписаться етіп, қоңыраушаны басып кетіңіздер, каналға тіркеліп кетіңіздер. Менің тағы да жақында каналдар, білмеймін, шыға ма, шықпай ма. О май гад, мына жерде терезе қойып кеттік қой. Мен қойдым ғой. Ой, әдейі емес, блин, бірдеңені бүлдіремін де жүремін мен. Ой. Все, достар, осымен видеоны аяқтаймын. Сау саламатты болыңыздар. Сіздермен бірге мен Дидар Смайылов. Каналға тіркеліп кетіңіздер, подписаться етіп, қоңыраушаны басып, лайк басып кетіңіздер. Осымен видеоны аяқтаймыз. Сау саламат болыңыздар. Келесі бөлімде кездескенше, келесі бөлімде осы жерге яхта салатын боламын. Сіздердің көздеріңізше емес енді. Яхта саламын, короче. Яхта салғанымды сіздерге көрсетемін. Яхтаға обзор деген видео шығады. Келесі бөлімде сау саламат болыңыздар.